Фотография грек тілінен аударғанда фото жарық, графия жазу, сызу дегенді білдіреді. Жер жаһанда 19-шы тамыз осы фотосуреттің туған күні саналады. 1839 жылы Францияның Париж академиясында Луи Дагер мен Джозеф Небс есімді ғалымдар әлемді таңғалдырған жаңалықты жария етті. Осыдан бастап фотосүйер қауым бұл күнді жыл сайын әспеттеп атап жатады. Қазақ тарихына үңілсек, алғашқы фото жарыққа шыққаннан соң тура 2 жылдан кейін Бөкей ордасының Жәңгір ханы зайырлы мектеп ашады. Сол жылы Ресейден арнайы фотограф шақырып, оқушылармен бірге суретке түскен деген тарихи дерек бар. Сонда Франциядағы үлкен жаңалық Лешала 2 жылдан кейін ақ қазақ жеріне төрлеткен. Заманауи халықтың өмірін фотосыз елестету мүмкін емес. Шыр етіп сәби дүниеге келгеннен бастап, шілдехана бесік той, тұсаукесер сүндет той дейсіз бе, барлығын естелікке қалдыруды әдетке айналдырған жайымыз бар. Тұғыры бекем тәуелсіздіктің қалыптасуын тәй-тәй басқан сәбидің қадамымен салыстыратын халық емес пе едік? Ендеше егемендіктің 20 жылдық белесіне куә болған фотосуретшілерді тәуелсіз елдің шежірешілері деуге әбден лайық. Осы 20 жылдық белеске объектив арқылы қараған мамандық иелерімен Жазира Досмағанбет жүздесті. Бірге суретке де түсіп қайтты. Бүгінде бір сурет мың сөзге татиды деген Қытай даналығының растығын көреміз. Ғаламтор бетіндегі ақпарат болсын, газет журналдар болсын бірінші кезекте оқырманын фотомен баурап алады. Бұрын елеусіз келген фотожурналистикаға қазақ азаматтарының да бет бұра бастағаны қуантады. 16 жыл әуе саласында қызмет атқарған атыраулық Амангелді Мутигулин бала күнгі арманына кеште болса қол жеткізді. Қазір мұнай өлкесінің бүкіл тыныс тіршілігін өзі жұмыс істейтін басылым бетінде бейнелейді. Газеттер жасайтын журналист пен фотожурналист екеуінің енді жауапкершілігі бірдей деп ойлаймын. Біз журналистерден ешқандай да төмен емеспіз. Қазір келген мақала материалдар фотосыз өтпейді ғой. Ардагер фототілші Нұрманбет Қизатұлы 40 жыл өмірін осы салаға арнаған. Кәсібіне деген махаббаты бала кезінде әкесінің жасаған тосын сыйлығынан басталды. Содан кейін 24 жасында ауылдың айыр күрек ұстап жүрген баласы аудандық газеттің фототілшісіне айналады. Алғашында жұмысты игеріп кету оңай болған жоқ. Пленканың бәрі күйіп, бүкіл маңдай тері текке кеткен кездері де есінде. Бүгінде Нұрманбет Қизатұлы көпке үлгі болар хас шебер. Әуестік емес, менде құмарлық. Құтырған құмарлық менің суретке деген. Бұл әуес емесім мен. Бұл әуес алғашқы фотоаппаратты ұстаған кезімде әуестік болды. Ал қазір менде ешқандай одан жақсы көретін дүнием жоқ. Әйелім жақсы көремін, екінші соны жақсы көремін, үшінші тағы өздерің сияқты жақсы жақсы адамдар жақсы көремін. Мынадай фотоаппарат техниканың қарыштаған бүгінгі заманда ешкімге таңсық дүние емес. Әйтсе де әркімді ойландыратын, сапалы, биік талғамға сай келетін сурет түсіру машақаты мол жұмыс. Ол үшін бірінші кезекте қырандай қырағылық қажет. Өз басым нағыз фото шебер болмасам да бүгін түсіріп көрейін. Кәне, бастайық. Қалтаңыздың қалыңдығына қарай қазір фотоаппараттың түр-түрі бар. 10 мың теңгеден басталып, 40-50 мың долларға бағаланатын камералар кездеседі. Ал әлемдегі ең қымбат фотоаппарат 1 миллион 300 мың евроны құраған. Оны Азияның коллекция жинаушысы биыл аукцион кезінде сатып алған. 0 сериялы Лейка құрылғысы 1923 жылы құрастырылған көрінеді. Сондай-ақ көненің көзі саналған Дагер Ротип фотоаппараты былтыр Венадағы Вестлихт аукционында 600 мың евроға сатылған. 170 жылдық тарихы бар. Ағаштан жасалған аппарат әлі күнге дейін жұмыс істеп тұр. Кәсіби фототілшілердің айтуынша, әр маманда мұндай қымбат фотоаппараттан бұрын ерекше қабілет пен ұшқыр қиял болуы қажет. Әр фотожурналистің өзіндік қолтаңбасы да қалыптасуы тиіс. Осы бір жас бала өзі осы үстіне болды. Жаңадай мына табиғаттың берген өзінің несі батпағы, жаңа табиғи батпағына үстіне жағып алған екен, мен сол бір сәтте осыны түсіріп алып қалған. Көрме кезінде көзге түскен, көптің ерекше қызығушылығын туғызған туындылар да болды. Авторы осыдан 2-3 жыл бұрын Ресейден тарихи отанына оралған қандасымыз Айнагүл Наурызова. Бүгінде Астана журналының фототілшілер бөлімін басқарады. Фотошебер еңбектерін қазақ жерінде мүлдем кездеспейтін тың технологияға сүйеніп әзірлейді екен. Бұл әдіс туындының шырайын келтіріп, одан сайын ажарландыра түседі. Лақпен сосын гельмен бастадым. Ол екі
сағат тұрады. Ол фотосурет художниктің картинасына ұқсайды. Ол новая технологиясы. Фотосурет сол мезетте тоқтап тұрған уақыттың, есте қалар кезеңнің, қобалжудың, қуанудың бір сәті. Оны сезініп, түйсініп, адамды таң қалдыратында етіп жеткізу кез келгеннің қолынан келмейді. Қазақ фотожурналистикасының шебері Шүкір Шахай бұл үдеден шыға білді. Ол егемен еліміздің айр тарихи кезеңін көзбен көріп қана қоймай, оның мәңгілік таңбаланып қалуына атсалысты. Ата-бабамыз аңсаған тәуелсіздікті біздің көріп, соның ішінде менің бағыма түсіру бағы бұйырған екен, соны бір елге көрсетейін деген мақсат деп ойлаймын өзім. Әр суреттің өзінің бір тарихы бар, қарап тұрсаңыз. Әр суреттің өзінің айтатын ойы бар. Қазақстан 20 жылдықта қандай жетістіктерге жеттік. Тәуелсіздік тағылымы фотокөрмесінің көздегені де осы. Еліміз 20 жылдық торқалы тойды ауыз толтырып айтар қандай жетістіктермен қарсы алмақ? Қазақ жерінің көркеюі, өрлеп өркендеуі, өндірістің дамуы, адамдардың тұрмысы. Бәрі мерейтойлық шараның қозғаған негізгі тақырыптары. Алматыдан бастау алған фотокөрме Астанада қарашаның соңына дейін жалғасады. Содан соң суреттер керуені Қарағанды қаласына аттанып, шара Шымкент шаһарында қорытындыланбақ. Нәтижесінде келе жылдың наурыз айында тәуелсіздік тағылымы атты фотоальбом жарыққа шығады. Жазира Досмағанбет, Шуман Дүгір, Айқын Дәлел, Аптагезет.